12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Жамбыл облысы өндірісі өркендеп, ауыл шаруашылығы саласы алға басқан аймақ. 2024 жылдың 7 айында Жамбыл облысы бойынша экономикалық өсім 103.3% құрады. Өнеркәсіпте 494.9 миллиард теңгеге өнім өндірілді. Құрылыс саласы 116.5%, ақпарат және байланыс 108.5%, сауда 103%, ауыл шаруашылығы 104% құрады. Биыл 228.5 миллиард теңге инвестиция тартылып, 19 жоба іске асырылуда. 355-те 8 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Облыста қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында 71.4 миллиард теңгеге 191 жоба қаржыландырылды. 2027 жылға дейін жалпы құны 2,5 триллион теңге болатын әрі 5147 жаңа жұмыс орны құрылатын 70 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарлануда. Өңірде тікелей шетелдік инвестицияларды тарту бойынша жұмысты жандандыру, шетелдік компаниялармен ынтымақтастықты одан әрі нығайту шаралары кезек күттірмейді. Су ресурстарын ұтымды пайдалану, жерге орналастырылудың тиімдігі мен ашықтығын арттыру, пайдаланылмай жатқан жерлерді анықтау және айналымға тарту жұмыстарын жүргізу, өңірдің туристік тартымдылығын арттыру мәселелері де маңызды. Инвестиция – ел игілігі, экономика өзегі, әл-ауқатты арттырудың тетігі. Жамбыл облысы шетелдік инвестицияларды тартуда еліміздің ең қолайлы өңірлерінің бірі. Өңірі тұрақты дамып келе жатқан экономикамен көптеген инвестициялық мүмкіндіктерге ие. Аймақта инвестиция тарту ісі күн тәртібінен түспек емес. Былтыр Жамбыл облысында Қазақстан мен Қырғызстанның өңіраралық ынтымақтастық форумы өтті. Стратегиялық маңызы зор жиында талаптар өңірлердің инвестициялық және экспорттық мүмкіндіктерін, ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Облыс жаңа жұмыс орындарын технологиялар мен идеяларды құруға ықпал ететін инвестициялардың шоғырлану алаңына айналуға ниетті. Осы мақсатта Таразда жыл басында халықаралық ауыл шаруашылығы форумында Жамбыл облысына шетелдік компаниялармен 153 миллион ақш долларын құрайтын келісімге қол қойылды. Халықаралық көрмеге 70-ден астам ірі компания, сондай-ақ Қазақстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия ауыл шаруашылығы министрлерінің және түркі мемлекеттері ұйымының өкілдері қатысты. Тараптар инвестициялық байланыстарды жолға қою, өзара тиімді ынтымақтастықты нығайту мәселелерін талқылады. Агросалада әлі де болса, басымдық берілетін бағыттар баршылық. Нақтыласақ, облыстағы бүгінге дейін бар деп келген 4 миллионнан астам малдың 764 мың басы, егілген егістің 136 мың гектары тек қағаз жүзінде болып шықты. Жылда жүріп тұр, егістікті орып тұр деп ақпарат беріліп, келген техниканың тең жартысы істен шыққан. Аты бар, заты жоқ, базада ғана тіркеліп тұрған 5 мыңға жуық техника тіркеуден шығарылды. Ендігі міндет нақты қажетті техника санын нақтылау мен оларды жаңалау. Ауыл тұрғындарына 50-ден астам дайын типтік бизнес жоба ұсынылды. Мал алам деушілер үшін де малды тауарлы несие ретінде беру тетігі әзірленді. Жыл сайын далада шіріп қалатын пияз бен картоп тасталып жатқан жүн мен тері, жиналған мал мен тауықтың қиы кәдеге асыруға ниетті кәсіпкерлерді қаржыландыру қолға алына бастады. Пияз кептіру бойынша 1, картоптан фри жасау бойынша 1, алма шырынын жасау бойынша 1, жүн мен теріден құрама жем мен тыңайтқыш шығару бойынша 3, тауықтың қиынан бегомыс өндіру бойынша 1 жоба қаржыландырылды. Бұлардың әрқайсысы 200 миллион теңгеден басталатын ірі жобалар. Көкөністің далада ысырап болмау үшін биылдың өзінде сиымдылығы 35 мың тоннадан асатын қоймалар соғу жобалары қолдау тапты. Облыстағы ұзындығы 1047 километр болатын 203 канал тозған. Соның 92 каналына жобалық сметалық құжаты дайындалып, ұзындығы 430 шақырымды құрайтын 76 каналды жөндеуге 87 миллиард теңге қолдау алынды. Жұмыстар келесі жылдың еншісінде. Су үнемдеу технологиялар бойынша 6 жоба шетелдік және отандық инвесторлар тартылды. Жыл соңына дейін екеуі іске қосылмақ. Су үнемдеу технологияларын енгізу облысты дамытудың негізгі мақсаттарының бірі.
Бұл тұрғыда кәсіпкерлерге тиімді мемлекеттік қолдаулар көрсетіледі. Нақтылы кезеңде облыс аумағында тамшылатып суару жүйелері мен жаңбырлату машиналарын құрастыратын зауыттар салу мәселелері пысықталуда. Бүгінгі таңда жалпы құны 40 миллион ақш доллары болатын 3 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарлануда. Жайылым тапшылығы бар 42 елді мекенге толық талдау жасалынды. Мәселені шешу бойынша іс-шара жоспары бекітілді. 2 жылдың ішінде 25 елді мекенде жайылым мәселесі толық шешімін табады. Қалғаны тек ішінара ғана. Тозған жайылым жерлерді қалпына келтіру үшін халықаралық экологиялық қордан 3,5 миллион доллар гранттық қаржы тартылды. Сарысу және Талас аудандарында пилоттық негізде 5000 гектар жердің жайылымын жақсарту бойынша жұмыстар басталып кетті. Ойдағыдай нәтиже болса, облыс бойынша қолға алынбақ. Қазіргі таңда облыстың ветеринария саласын реформалау жұмыстары басталды. Алдағы 2 жылда мал дәрігерлері отыратын ауылдардағы қираған сарайлардың орнына 70-ден аса жаңа ветпункттер, сойылып жатқан еттің сапасын қадағалау үшін 20-ден аса мал сою алаңдары, 50-ге тарта мал сою алаңдары, 50-ге жуық мал тоғыту орындары, биометриялық шұңқырларды жаңадан салу бойынша жұмыстар басталды. Цифрландыру мәселесі де назардан тыс қалмайды. Мал базарларына да нақты талаптар қойылмақшы. Жыл соңына дейін Жамбыл ауданында орналасқан мал базары ретке келтіріледі. Саланы мемлекеттік қолдау өз жалғасын таба бермек. Әлеуметтің әл-ауқатын арттыруда басты назарда. Облыста мүмкіндігі шектеулі азаматтардың өмір сүру сапасын арттыру және әлеуметтік қолдау және қоғамда тең мүмкіндіктерге қол жеткізуін қамтамасыз ету бойынша түрлі шаралар қолға алынған. Қарттар мен зейнеткерлерді қолдау, оларға рухани әлеуметтік көмек көрсету мақсатында мемлекет тарапынан мүмкіндіктер жасалып жатыр. Денсаулық сақтау саласында 26 нысанның құрылысы және 2 нысанға күрделі жөндеу жүргізілуде. 452 бірлік медициналық құрал жабдықтар мен 58 санитарлық автокөлік сатып алу жоспарлануда. Нәтижесінде денсаулық сақтау ұйымдарының тозу деңгейі 43%-дан 36,5%-ға дейін төмендейді. Ал медициналық жабдықтар мен жарақтандыру деңгейі 96,7%-ға дейін артады. Мемлекет тарапынан халықтың денсаулығын жақсарту мен білім сапасын арттыру үшін көп жағдай жасалып жатыр. Аталған салаларды қаржыландыру көлемі ұлғайды. Талапқа сай жабдықтау заман сұранысы. Білім беру саласында 41 нысанның құрылысы және 10 мектептің күрделі жөндеуі жүргізілуде. Жыл соңына дейін 19 нысанды іске қосу жоспарлануда. Оның ішінде жайлы мектеп ұлттық жоба аясында 7 мектеп, ауыл ел бесігі ұлттық жоба аясында мектептерге 4 қосымша құрылыс, инфрақұрылымды қолдау қорының қаражаты есебінен 3 мектеп, облысты дамыту жоспары шеңберінде облыстық бюджет қаражаты есебінен 5 мектеп салынады. Нәтижесінде 2 апатты 3-4 ауысымда, 4-3 ауысымда 3 тозығы жеткен 10 оқушы орны тапшылығы бар мектеп мәселесі шешіледі. Былтырғы жылы полиция департаментінің материалдық техникалық базасын нығайту үшін жергілікті бюджеттен 4,4 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Жамбыл облысы әкімдігінің қолдауымен облыстық полиция департаменті 59 дана жаңа көлікпен толықты. Облыс орталығы Тараз қаласында 433 мыңнан астам халық тұрады. Биыл үкіметтің қаулысымен қаланың жаңа бас жоспары бекітілді. Онда 2 аудан құру қарастырылған. Бас жоспарға сәйкес Тараз қаласының іргелес жатқан Жамбыл, Байзақ аудандарынан аумағы 13 мың гектарды құрайтын 14 елді мекен қалаға қосылып, халық саны 479 мыңнан асады деп жоспарлануда. Қазір Тараз қаласының шекарасын өзгерту туралы Жамбыл облысы әкімдігі мен облыстық мәслихаттың бірлескен шешімінің жобасы әзірленуде. Былтыр шаһарда 87,5 шақырымды құрайтын 145 көшеге асфальт жабындысы төселді. Биыл жалпы ұзындығы 68,6 шақырымды құрайтын 118 көше және 18 шақырым жаяу жүргіншілер жолы орташа жөнделуде. Бұрыл және Барысхан тұрғын алқаптарында да жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүруде. Көлік қозғалысын тиімді ұйымдастыру, көлік жолдарындағы жүктемені азайту мақсатында екі бірдей көпір құрылысын салуда жоспарланып отыр. Таразда кәріз сулары кешенін тазалау кезек күттірмейтін мәселе. Осы мақсатта жол картасы әзірленген. Жол картасына сәйкес Еуропалық қайта құру және даму банкімен грант бөлініп, техника-экономикалық негіздеме даярланып, мемлекеттік сараптамадан өтуде. Құрылыс жұмыстары 2025-27 жылдарға жоспарлануда. Оның қуаттылығы тәулігіне 100 мың текше метр болады деп болжануда.
Таразда тұрғын үй құрылысы да қарқында. 2023 жылы 3279 пәтерлі 62 үйдің құрылысы жүргізіліп, 12 үй пайдалануға берілген. Нәтижесінде 754 отбасы баспаналы болды. Ал қазіргі таңда Тараз қаласында 2522 пәтерлі 50 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жыл соңына дейін 50 үйдің құрылысын аяқтау көзделуде. Тек шағын аудандар ғана емес, орталықтағы үйлерге де басымдық берілуде. Тараз қаласының тұрғын үй қорынан тіркелген 1438 көп пәтерлі тұрғын үйдің барлығы келешекте жоспарға сай, кезең-кезеңмен жаңа кейіпке енбек. Қаладағы қолға алынған ауқымды жобалардың бірі Тараз қаласы Сыпатай Батыр, Төлеби, Тұрысов көшелерінің бойындағы М1 жылу магистралын қайта жаңғырту. Жылу желісінің ұзындығы 6.1 шақырымды құрайды. Ағымдағы жылы аталған жобаны жүзеге асыру мақсатында қазынадан тиісті қаражат бөлінді. Сонымен қатар тұрғындарды жиі алаңдататын қоғамдық көлік мәселесі де шешімін тауып келеді. Жыл басынан бері Тараз қаласында 100 бірлік автобус жеткізілді. Жыл соңына дейін қосымша 40 автобус әкелу көзделуде. Облыс орталығында 75 аялдама орнатылған. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Тараз қаласындағы каналдарды тазалау жұмыстары қарқынды жалғасуда. Қазіргі таңда 6 каналда механикалық тазалық жұмыстары басталған. Жалпы биыл қалада 8 канал тазалаудан өтеді. Шахар аумағындағы 6 ирригациялық және 2 дренаж каналын механикалық тазалауға қала бюджетінен 250 миллион теңге бөлініп, жұмыстар қолға алынды. Осының нәтижесінде каналдар толығымен абаттандырылмақ. Аймақ көп ұлтта, 87 ұлт пен ұлыстың мекені. Бір шаңырақ астында тату-тәтті, берекелі ғұмыр кешіп жатқан этностардың басты құндылығы бейбітшілік, ынтымақты ыдыратпай, берік ұстау басты парыз. Еліміз бойынша бастау алған Таза Қазақстан республикалық акциясына жамбылдықтар да белсене атсалысуда. Жамбыл облысында таза аула, таза өлке, таза ел экологиялық науқаны жалғасуда. Апта сайын сенбіліктер өткізіліп, облыс аумағында ауқымды жұмыстар атқарылды. Экологиялық науқанға 823 мыңнан астам тұрғын, ардагерлер, жастар, үкіметтік емес ұйымдар мен этнос өкілдері, 20 мың ерікті, 6 мыңға жуық кәсіпорын мен мекеме қатысты. Акция аясында 60 тарихи мәдени ескерткіш, 143 саябақ пен сквер аумағы, 818 канал мен арық жүйесі, 128 мың аула, 4,5 мың көше тазартылды. 14-те 5 мың тонна қоқыс шығарылды, 60 мыңға жуық көшет отырғызылды. Жамбыл ауданы Аса ауылында көптен күткен аспалы көпір пайдалануға берілді. Жергілікті тұрғындар 30 жылдан аса 6 жолақты темір жолды төтесімен кесіп өтіп, қатынауға мәжбүр болған. 13 мың тұрғыны бар Аса ауылының темір жол станциясы екіге бөліп тұр. Ауыл тұрғындары үшін аспалы көпірде барлық қауіпсіздік шаралары мен жаяу жүргіншілер жолағы қарастырылған. Биіктігі 6 метр, ұзындығы 41 метрді құрайды. Аспалы көпірді күтіп ұстау мәселесіне тұрақты бақылау жүргізу биліктің назарында. Әлкімді істерді ілгерілетіп, өңірді өркендету жұмыстары өз жалғасын таба бермек. Жоспарлы жұмыстың жемісті нәтижесі алдағы күннің еншісінде.